Саламатсыңдар ма балалар? Бүгінгі сабағымыз әріпті мамандық деп аталады. Сабақтың мақсатына тоқталатын болсақ, оқушылардың мамандыққа деген ықыласын, қызығушылығын арттыру арқылы өз қалауын жасауға мүмкіндіктер туғызу. Мамандық әлемі туралы түсініктерін қалыптастыру, оқушылардың бойына жақсы қасиеттерді сіңіру, еңбексүйгіштікке тәрбиелеу болып табылады. Бүгінгі сабағымыз сайыс түрінде өтеді. 3 пен 4 сынып оқушылары 5 адамнан құралған 2 топқа бөлінеді. Сайысымыздың негізгі кезеңдеріне тоқталатын болсақ, бірінші кезең миға шабуыл, ой қозғау кезеңі, екінші кезең сәйкестендір, мамандыққа сәйкес қасиеттерді табу болып табылады. Үшінші кезең кім не істейді, ойын түрінде өтіледі. Төртінші кезең тапқыр болсаң тауып көр, жұмбақтар сайысы. Бесінші кезең қай мамандық, топ басшыларының сайысы. Әлемде мамандықтың түрі өте көп. Мамандық дегеніміз не? Мамандық адамның еңбек қызметінің түрі. Мамандық қандай да бір дайындықты, жауапкершілікті талап ететін еңбек қызметінің маңызды бөлігі болып табылады. Мамандық иесі болу үшін оқу керек. Өмірден өз орнын тауып, елімізге қажетті кәсіп иесі болу әрқайсыңның арманың. Сендердің таңдауларың да олай болса әртүрлі. Біреуің ертең ақын, екіншің инженер, үшіншің құрылысшы боласың. Жаман мамандық жоқ. Мамандықтың бәрі жақсы. Болашақ мамандықты әртүрлі оқу орындарынан алуға мүмкіндік бар. Оның негізгі түрлері кәсіптік білім, яғни кәсіптік мектептер, арнаулы орта білім, бұлар колледждер, жоғары білім, яғни жоғарғы оқу орындары, институттар мен университеттер, академиялар. Дегенмен де дипломсыз ақ жұмыс жасауға да болады. Тек ол жұмысқа деген ебің болса болғаны. Соның ішінде қазіргі заманның табысты мамандары, яғни аниматор, мультипликатор, 3D аниматоры, витражист, декоратор, интерьер дизайнері, грим жасаушы суретші. Еңбек етсем, ертеңгі бақытыма сенемін, мақсатыма жеткізер уақытыма сенемін, достық іспен қастыда жеңеріне сенемін, ақыл сана біліммен өнеріме сенемін, арым таза ақ көңіл адалдыққа сенемін, абыройлы ақ ниет адамдыққа сенемін дегендей, қандай маман иесі болсақ та, ел болашағын ойлайтын, халқына абыройлы қызмет ететін адам болайық. Ендеше балалар, сабағымыздың алғашқы кезеңі викториналық кезеңге тоқталайық. Бірінші кезең миға шабуыл деп аталады. Мына жерде конверттер тұр. Осы конверттердің ішіне әріптер салынған. Бұл әріптер арқылы өздері осы әріптерге байланысты мамандық атауларын ойлап табу керек, және сол мамандықтың қыр-сырын айтып беруі тиіс. Жарайсыңдар балалар. Енді екінші кезеңге тоқталайық. Екінші кезең сәйкестендір деп аталады. Төмендегі қасиеттер қай мамандыққа сәйкес келеді? Дұрыс жауапты бағыт сызығымен байланыстырып шығыңдар. Жарайсыңдар балалар.
Олай болса, үшінші кезеңге тоқталамыз. Кім не істейді деп аталады? Тақтада 10, 20, 30, 40, 50 ұпайға дейін тең ұяшықтар берілген. Әр топ таңдаған ұпай ұяшығын ашып, ондағы берілген мамандықтың сипаттамасына жауап беруі тиіс. Берілген сұрақтар оқушыларға мамандықтар туралы қысқаша ақпарат алуға мүмкіндік береді. Яғни, адам табиғат, адам техника, адам компьютер, адам көркем образ деген сұрақтар жасырылған. Әр топ ұяшықтарда жасырылған сұрақты таңдап алып, кезекпен оларға жауап береміз. Дұрыс жауап үшін тиісті ұпай алады. Егер жауап бере алмаса, қарсылас топқа кезек береміз. Іске сәт тілейміз. Жарайсыңдар балалар. Келесі кезең жұмбақтар кезеңіне келдік. Топтарға мамандықтар жайлы жұмбақтар беріледі. Олар тез арада қолды көтеріп жауап беріп отырады. Дұрыс жауап бергенге жұлдызша беріледі. Ой, жарайсыңдар балалар. Келесі кезең топ басшыларға да келіп жетті. Яғни капитандар сайысы. Әр топтың басшысы қимылмен бір мамандықты көрсетеді. Қарсылас топ мамандықтың атын тауып беруі тиіс. Жарайсыңдар топ басшылар. Келесі кезең қай мамандық иесі деп аталады. Яғни бұл кезең жанкүйерлерге арналады. Менен сұрақ, сендерден жауап бөліміне сөз береміз. Жарайсыңдар оқушылар. Сонымен оқушылар, жақсы маман иесі болу үшін көп оқып, оны келешекте мамандық таңдауда дұрыс шешім жасауға пайдалануға ой түйдік. Бүгін біз қандай мамандықтармен таныстық? Ендеше әр қайсымыз өз қалаған мамандығымызды атап, алдарыңыздағы жапырақтарға жазып, мамандықтар ағашын гүлдендірейік. Белгілі бір мамандықтың иесі болу үшін не істеуіміз керек? Біз оқушылар еліміздің тәуелсіздігінің тұғыры мықты болу үшін өз үлесімізді қосуымыз қажет. Бастауыш сыныптан бастап жақсы білім алып, мектепті жақсы аяқтап, қазіргі заманға лайықты мамандық иесі болуымыз қажет. Шәкірттерін білім нәрімен сусындатып, жақсы қасиеттерді бойына тартып, адамгершілік рухта өмірге бағыт бағдар беруде ұстаздың еңбегі орасан зор екен балалар. Болған соң елдің сәні біз, үміт боп қалай жанбаймыз, қосылып кәне бәріміз, ұстазға мектепке ән арнаймыз. Дей келе мектебі мәні орындаймыз. Жарайсыңдар балалар. Осымен біздің бүгінгі 3 пен 4-ші сынып оқушылар арасында ұйымдастырылған әріпті мамандық сайыс сабағымыз өз мәресіне жетті. Сау, саламатта болыңдар.